Армыстар лауырнасында жаңалықтар ақпаратты қызметі студияда Аслан Вехмет алдымен аңдатпа. Өңірде облыстық маңызы бар тас жолдар жөнделуде. Бүгінде жұмыстар Қостанай Веденка бағытында қарқынды. Бұл қанша шақырым асфальт жамынсы жаңарады? Толығырақ мен Дәуіт Байғоныс бүгінгі шығарымды айтып берем. Биыл Қостанай қаласында 13 тұрғын үй күрделі жөндеуден өтпек. Жөндеу жұмыстары аясында нысанның қасбеті жаңартылып, шатыры алмастырылады, балкондар қапталады. Бұл жайында бүгінгі шығарымда мен Қарагөз Мақатов айтатын боламын. Қостанай қаласының іргесінде әскери оқу-жаттығу жұмыстары өтіп жатыр. Атыс қаруын кімдер қолға алды? Сәлден соң баяндаймыз. Биыл Қостанай қаласында 13 тұрғын үй күрделі жөндеуден өтеді. Жұмыстар аясында ғимараттың шатыры жаңартылып, қасбеті жөнделіп, балкондары қапталады. Бұған бюджеттен 1,6 миллиард теңге бөлініп отыр. Шаһардың шырайын арттыру барысында жасалып жатқан жұмыстар жайында тілшіміз толығырақ тарқатады. Қаламыздағы тұрғын үйлердің басым бөлігі 1950-1960 жылдары салынған. Бұнда ғимараттардың бірі Майлина 43 көшесінде орналасқан. Бүгінде нысанын сырты ескіріп, жөндеуді қажет етеді. Сондықтан биыл жөндеу жұмыстары аясында ғимараттың шатыры жаңартылып, қасбеті жөнделіп, балкондары қапталмақ. Мына бейнеге қарап, Майлина 43 көшесіндегі ескі үйдің жақын арада жаңа кейіпке енетінін байқауға болады. Бұған шаһар басшысы да жекелей тоқталды. Сондай-ақ Марат Жүндібаев тұрғын үйдің бірінші қабатында кәсібін дөңгелетіп отырған бизнес иелері қасбеттерді жаңартуға атсалысу керектігін атап өтті. Тұрғын үйлерде күрделі жөндеу жұмыстарын бастасаңыздар, жұмыс жоспарымен бірінші қабатта орналасқан бизнес иелерінде таныстыруға жет. Оларға плиталарды ауыстырып төсеуді талап етпейміз. Бекітілген жоспарда олардың міндетті түрде орындалуы керек бөліктері бар. Соларды жасауға жет. Тұрғын үйлердің сырты талапқа сай тартымды болу маңызды. Бүгінде Қостанай қаласында 1237 көп пәтерлі тұрғын үй бар. Оның 57-сіне биыл ағымдағы және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Оған бюджеттен 2,3 миллиард теңгедей қаражат бөлініп отыр. 44 тұрғын үй ағымдағы жөндеуден өтеді. Жұмыстар аясында нысанның қасбеті сырланып, балкондары әйнекпен қапталып, сәулеттік келбетін жақсарту үшін кешенді жұмыстар жасалады. Сондай-ақ Абай, Әл-Фараби, Майлина, Досжанов, Тәуелсіздік көшесінде орналасқан 13 тұрғын үй күрделі жөндеуден өтеді. Жобалардың сметалық құны 1,6 миллиард теңгені құрап отыр. Жобалар 2 жылдық екенін атап өткім келеді. 2024 жылға 724,2 миллион теңге. 2024 жылы келесі жұмыс түрлері жасалады. 6 тұрғын үйдің шатыры алмастырылады. 2025 жылы қасбет жөнделеді. Абай 151 мекен жайындағы бір үйдің балкондары ішінара қапталады. 2025 жылы мұндағы үйдің қасбеті қалпына келтіріледі. 2 тұрғын үйдің күрделі жөндеу жұмыстары ағымдағы жылы аяқталады. Бұдан басқа Баймағанбетов көшесіндегі 164 тұрғын үйге күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу бойынша жобалық сметалық құжат әзірленді. Жобаның құны 400 миллион теңгеге жуық. Ғабит Бектібановтың мәлімдеуінше қаламыздағы тұрғын үйлердің басым көпшілігі 70-80 жыл бұрын салынған. Сондықтан шаһардың шырайын сақтап отыру үшін жыл сайын 50-60 үйге жөндеу жұмыстары жүргізіліп отыруы қажет. Валерий Тощев, Қарагөз Мақатова, Алау. Қостанай облысында биыл 1200 шақырым облыстық және аудандық тас жолдарды жөндеу жоспарланған, бірақ қазірдің өзінде ауа райының құбылмалы болуына байланысты кей учаскелерде жұмыс кестеден кешігулер байқалуда. Толықсыз жауған жаңбыр асфальт төсеуге кедергі келтіріп отыр, дейді жауаптылар. Жолдардың жөндеу жұмыстарын Дәуіт Байғоныс өз көзімен көріп қайтты. Ұзыннан ұзаққа созылатқан Қостанай Веденка тас жолы 109 шақырымнан тұрады. Облыстық маңыз бар болғандықтан мұнда жүк көліктері көптеп жүреді. Содан ба жолдың сапасы 10 жыл өтпей сыр берген. Сондықтан мұнда асфальт жабынысын ауыстыруға көшкен. Биыл жолдың 15 шақырымы дұрысталмақ. Жөндеу жұмыстары жүріп жатқан участкі Павлов пен Александровка елді мекендерінің арасы. Мердігер ұйым бүгінде 15 шақырымның 30-40%-на жаңа асфальт төсеп үлгерген. Жұмыс қарқынды болса да ауа райының құбылмалы болуы қиындықтар туғызуда, деп отыр Абызды Плюс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілі. Бұл жұмыс кестесіне әсер етуі де ғажап емес. Бұл учаскені біз маусым айының басында алдық. Жаңбыр жиі жауып жатыр. Соның әсерінен бізде бірқатар қиындықтар туады. Асфальт төсеуге арналған негізгі нөсер жаңбыр шайып кете береді. Кейін оны қалыпқа келтіріп, енді асфальт төсейік десе қайта ауа райы бұзылып, барлығын суғылады. Қазір 8 шақырымға асфальт төсеуге арналған негіз дайын тұр. Жұмыс кестесі кешігулер байқалады. Келісімшарт бойынша біз бұл жұмыстарды қыркүйек айының соңында тәмамдауымыз керек.
Қостанай Веденка тас жолындағы асфальт жабынысын жаңарту өткен жылы бастау алған. Алғашқы 15 шақырым облыс орталығынан Алтындала ауылына дейін жасалды. Ал биылғы жөндеу жұмыстары былтыр аяқталған жерден емес, басқа аймақтан жүргізілуде. Тас жолдың неліктен бұлай үзік-үзікпен жасалып жатқанын білу үшін облыстық жолаушылар көлігі мен автомобиль жолдары басқармасынан жауап іздедік. Это делается для того, что сначала... Бір учаскеден екіншісіне секіріп, жолдарда дұрыстап жатқанымыз бар. Бұл неліктен жасалады дейсіз ғой. Біз жөндеу жұмыстарын ең алдымен шұғыл түрде талап ететін асфальт жабындысы тозған аймақтарда жасаймыз. Қазір жөнделіп жатқан 38-53 шақырым маңайы учаскесі жатады. Сондай-ақ бүгінгі таңда 28-38 километр учаскені орташа жөндеуге арналған техникалық құжаттамалар ведомстволық сараптамадан өтуде. Бұл жол бөлігі келер жылы реттеледі. Асфальт жабындысынан бөлек жол салушылар су өткізгіш құбырларды жаңасына ауыстыруда. Себебі көбінің тозығы жеткен, ағыны қатты су жүрсе шыдас бермейді. Бұны бізге көктем айындағы су тасқыны дәлелдеген еді. Ол кезде азды көпті 28 су өткізгіш құбыры бұзылған болатын. По итогам прохождения талых вод. Су тасқыны салдарынан ағымдағы жылы 25 тас жолда 57 жол учаскесі бұзылған еді. Оның ішінде 4 көпір 28 су өткізгіш құбырлар бұзылды. Қазіргі таңда жолдардың барлық учаскелерінде көлік қозғалысы қалпына келтірілді. Жалпы өңір көлемінде биыл аудандарлық және облыстық маңызы бар 1200 шақырым тас жолы жаңартылады деп жоспарланған. Оған қыруар 35-6 миллиард қаржыда бөлініп отыр. Облыста соңғы уақыттары ауа райы құбылмалы болса да, жауапты басқарма өкілдері жұмыс кестесінен кешігулер жоқ деп сендірді. Виктор Ваташко, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Қостанай облысында әскери оқу-жаттығулар өтіп жатыр. Бұл жолы Лисаков және Әулиекөл аудандарының азаматтары міндетті далалау оқу-жаттығуларына шақырылған. Мәселен, қазір қала сыртында 170-тен астам запастағы офицерлер мен сержанттар әскери оқу-жаттығуларына қатысып жатыр. Әскери дала оқу-жаттығулары 10 күнге дейін жалғасады. Бұл жерде қазір запастағы офицерлер, сержанттар мен қатардағы жауынгерлер де бар. Әскери дала жиынының кезінде қайта погон тағып, қару асынады. Бүгін міне 180-ден астам қатысушы әскери дағдыларын еске түсіріп, қару асынып, түрлі жаттығу жасап жүр. Аға сержант Аян Жүніс Сәулекөл ауданынан келген білікті программист. Далалау оқу-жаттығу барысында қару асынып, әскери дағдыларын еске алып жүр. Себебі 2004 жылы міндетті әскери борышын аяқтаған. Қолға автомат алмағалы, каска кимегелі, бронежилет кимегелі 20 жыл болған екен. Соның бәрін жаңғыртып, еске түсіріп, әскердегі жас кезімізді еске алып жатырмыз. Жастарға айтатыным, әскер қатарынан қалмай, бәріміз осы елді қорғауға, отанды қорғауға міндеттіміз, сондықтан да осы міндетімізді қашанда абыроймен атқаруға бәріңізді шақырамын. Биылғы жылы оқу-жаттығу алаңдарына Лисаков және Әулиекөл өңірлерінен келіп отыр. Бүгін саптағы әскерилер атыс қаруын қолға алып, атыс кезіндегі қауіпсіздікті еске алды. Одан бөлек жауынгерлік даярлықты шыңдау үшін атыс қаруынан нысанаға оқ атты. Оқу-жаттығуға келгенде 10 күн бойы далалы аймақта тұрады. Ол үшін барлық жағдай жасалып отыр. Мәселен, жатын орнынан бастап, асханаға дейін жабдықталған. Күнде таңғы сағат 6:30-нан кешкі сағат 10-ға дейінгі күнтізбесі деп айтамыз, сол күнтізбесіне байланысты таңғы ас, түскі ас, кешкі ас және де осы таңғы сағат 9-дан сағат 1-ге дейін сабақтар жүргізеді. Осында офицерлеріміз бен сержанттарымыз өте жақсы дайындалған. Және де бүгінгі таңда қару-жарақпенен атысы болады. Оқу-жаттығулар 13 шілдеден 19 шілдеге дейін жалғасады. Осы аралықта әскери дайындықты, саптық дайындықты пысықтайтын болады. Хамза Нұрпейісов, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Аламангелді ауданында үйірлі шегірткелер егістікті отауда. Бұл туралы аудандағы шаруалардың бірі хабарлады. Ер адам өзінің әлеуметтік желісінде егістік алқабында пайда болған зиянкестердің түсірілімін бөліскен болатын. Қазір мамандар жерді химиялық өңдеуден өткізіп, бақылау жұмыстарын жүргізуге кірісіп кеткен. Жағдайда қиындатып отырған ауа райының тұрақсыздығы тақырыпты толығырақ әріптесім тарқатады.
12 шілде күні жергілікті шаруалардың бірі Бексұлтан Сәндібеков өзінің әлеуметтік желісінде оның егістік алқабын үйір шегірткелер отап жатқаны жайлы бейне жазба салған. Бұл облыстың оңтүстік ауданы, нақтырақ айтсақ, Амангелді жері. Мен егіс алқабында тұрмын, 10-15 минут болды. Осы уақыт аралығында бұл картина бір өзгермеді. Қараңызшы, шегірткелердің ұшуы тоқтамай жатыр. Диқанның айтуынша ауыл шаруашылығы министрлігінің жергілікті өкілдері шегіртке бар егіс алқаптарын емес, кезінше зиянкестер жоқ жерлерді улаған екен. Әрине, бізде өте керемет түсіру тобы бар, бірақ бізде мұндай монтаж жасауға мүмкіндік жоқ. Бұны бұл нанды өсіру үшін үлкен ұжым жұмыс істеді, қаншама күш пен еңбек жұмсалды. Бірнеше апта бұрын зиянкестер 3-ші саттағы жаста болған. Ал қазір шегіртке ден нәсілдерінің 40%-ға жуығы 4-ші кезеңде, 35%-ы 3-ші кезеңде болса, 25%-ы 5-ші кезеңде. Негізінен олар қазір оңтүстік аймақтарда мекен етуде. Соңғы кезеңдегі зиянкес ең қауіпті болады, дейді мамандар. Өйткені ол ұшу қабілетіне ие болады. Қазіргі таңда облыста егістік алқаптарын өңдеу жалғасуда. Бүгінде 8000 гектардан астам жер өңделген. Енді көріп отырғандарыңызда ауа райы жұмыс істеуге мүмкіндік бермей отыр, бірақ шегірткелер мұндай кезеңде егістікті жемейді, яғни өсім жалғаспайды. Қазір біз 5-ші кезеңдегі шегірткелерді өңдеп жатырмыз. Зертханаларда оларға зерттеу де жүргізілуде. Кеш болсын, түн болсын, өңдеуге тырысамыз. Жомарт Сейдалин Амангелді ауданындағы жайттан хабардар екенін айтты. Олар бұны естігенде бірден әрекет жасауға тырысқан. Бұл жай ғана егістіктен ұшып өту болып шықты. Біздің мамандар сол күні бірден әрекет жасады. Егістіктер кештен және таңға дейін өңделді. Кейін біздің мамандар мен метеоорталықтардың мамандары бұл шегірткелердің қырылуын тіркеді. Елімізде шегірткелердің ең көп таралу болжанатын 3 өңір бар. Оған Қостанай облысы да кіреді. Бүгін Елордада өткен брифингте ауыл шаруашылығы вице-министрі Ермек Кенжеханұлы қазір жел мен жаңбыр салдарынан егіс алқаптарында техникаға тоқтап тұрғанын айтты. Ал шегірткелердің дамуы бір бәсеңдемеген, сондықтан белгілі бір қауіп те бар. Осыған орай 500 мың гектарға жуық аумақты өңдеуге арналған пестицидтер қоры жасалып, өңірлерге қосымша техника жөнелтілді. Валерий Тошев, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Облыстық спартакиада спорттық ойын жарыстары биыл Қарабалық ауданында ұйымдастырылады. Биыл финалдық бәсеке іс-шарасына ерекше нақышта безендіру ұсынылып отыр. Одан бөлек 3 бірдей ұлттық ойын түрі спартакиада ойындарына қосылады. Облыстық жазғы спартакиада 1986 жылдан бері дәстүрлі түрде атқарылып келеді. Биыл 37-ші рет өткізіліп жатқан шараның финалдық сыны Қарабалық ауданында өтеді. Биыл бұл шараға өзгерістер көп. Мәселен, ашылу салтанатында этно-ұлттық стильдегі киім кию ұсынылады. Одан бөлек спорттық жарыстардың қатарына ұлттық ойындар да қосылатын болады. Спартакиаданың қосымша 3 ұлттық спорт түрлері, яғни асық ату, көкпар, аударыспақ енгізілді. Сондай-ақ биылғы жылы спартакиада бағдарламасына облыста танымалдығы артып келе жатқан велоспорт енгізілді. Қатысушылар топтық және жеке жарыстарда бақ сынайды. Биылғы спартакиадаға 19 спорттың түрі енгізіліп отыр. Сәуір-мамыр айларында футболдан, баскетболдан, волейболдан жарыстар қыздар және ерлер арасында ұйымдастырылған. Олардың қорытындылары дайын. Спорттық жарыстардың әділ өтуі үшін 40-қа жуық әділқазы төрешілік етеді. Ағымдағы жылы өзіңіз білесіз, биыл біздің елде 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары өткізіледі. Мемлекет басшысының тапсырмасына орай бұл іс-шараны халық арасында барынша насихаттау мақсатында спартакиаданың орындарын дүниежүзілік көшпенділер ойындарының символикасымен, логотиптерімен безендіру туралы ұсыныс енгізіп отырмыз. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов қазіргі уақытта спорттық нысандардың дені жаңарып жатқанына тоқталды. Себебі қазір бұқаралық спорттың дамуына ерекше назар аударылып жатыр. Для проведения спартакиада қажетті межеде өту үшін барлық жағдай жасалуда. Осыған байланысты полиция департаменті адам көп шоғырланатын аймақтарда бақылауды күшейту қажет. Қарабалық ауданында өтеді, сондықтан аудан әкімі барлық спортшыларды жатын орындармен және тамақпен қамтамасыз етуі шарт. Бұдан бөлек 2025 жылы облыстық спартакиада ойындары ұлттық және олимпиада қатарына енетін спорт түрлерінен ғана өтпек. Әзірге бұл ұсыныс ретін айтылып отыр. Би өнерімен талайда тамсандырған Diamonds ұжымының құрылғанына 12 жыл. Бейімбет Майлин аудандағы Табол кентінде құрылған топ бүгінде көрермен көзайымына айналған. Республикалық жарыстарда жүлделі орындарда еленіп, еліміздің 5 үздік хореографиялық ұжымы қатарына кіріп отыр. Мың бұралған бишілермен әріптесінде тілдесіп қайтты. Келесі жеттен толығырақ көріңіз.
Евгения Аруованың бейунермен айналысқанына бейу 12 жыл. Осы уақыт ішінде көптеген жетістіктерге жетіп үлгерді. Каспий біліктілігінің арқасында Евгения Аруова үздік педагог 2024 байқауында женске жетіп, төс белгімен марапатталды. Евгения ешешілік етіп отырған дайменс бей жұмы облыстық республикалық жарыстардың барығына жүлгері орын алып, түрлі бағалы сыйлықтар мен марапаттарға ие болды. Үздік ұжым номинациясына иеленді. Мәселен, жақында өткен облыстық армандастар байқауында топ 20 команданың арасында суырып шығып байқаудың бас жүлдесіне ие болды. Біз облыстық кезеңде жеңіске жетіп, Алматыда өтетін Ақшағала республикалық байқауына аттандық. Онда еліміздің түкпір-түкпірінен келген мықты топтар қатысты. Байқауға қатысу барысында біз түрлі эмоцияларды сезініп, қуанамыз, қобалжитын кездерде болады. Дегенмен сахнаға шыққанда барлығын ұмытып кетеміз. Мамыр айында Dance Mania штаб-пәтері өткізген байқауда Дайменс жұма 7 би нөмірін ұсынды. Оның алтау байқаудың гран-при жүлдесіне еленді. Ал топтың 2 нөмірі жарыс қортынсы бойынша үздік деп танылды. Кіші құрам көрерменге Антошка биімен Алаш биін тарту етті. Бұл қойылымда біз Қазақстанның өткенін Міржақып Дулатұлы, Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейханов сынды саяси қайраткерлердің Алаш партиясы өкілдерінің жасаған жұмыстарын көрерменге жеткізгіміз келеді. Маңызды тарихи қойылымдағы жауапты жұмыс ұжымның ең жас қатысушылары Ақжолова Алимова мен Степания Арлова орындалған болатын. Біз қатысқан әрбір байқауда жеңіске жетеміз. Ұжымның болашағына сенімі мол. Көптеген жетістіктерге жетеді деген ойдамын. Біз биыл Астана мен Алматыға барып, жүлделі орындарға ие болдық. Евгения Александровға үлкен рахмет. Маусым айы би тобы үшін табысты әрі сәтті өтті. Олар Ақшағала байқауында Қостанай облысының намысын қорғап, үздік ұжым номинациясын иеленді. Астана қаласында өткен жарыста топ Қазақстанның үздік хореографиялық ұжым қатарына кірді. Ал Алматы қаласында өткен чемпионатта ересек командалар мен бақ сынасқан топ мықтылықтарын тағы бір мәрте дәлелдеді. Қыркүйек айынан бастап ұжым жаңа жұмыстармен көрерменін қуантуға әзір. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легосмен тәмәм. Студияда Аслан Биахмет.